Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен бұқлаваш пісіретін боламыз. Ол үшін бізге қажет фарш, ерітілген сары май, жұмыртқа, сыр және 2 лаваш қамыр қажет болады. Ең алдымен ыдысымызға фаршымызды, бір жұмыртқаны, аздап тұз және қара бұршымыз салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Және 1 лаваш қамырын алып, ерітілген сары майымызды барлық жеріне осылай жағып аламыз. Мінеке жағып алдым. Оның үстінен теркадан өткізілген сырымызды осылай сеуіп шығамыз. Мен 2 түрлі сырдан пайдаландым, үйдегі бар сырлардан. Мінеке сеуіп болған соң 2 лаваш қамырын алып, үстінен ерітілген сары майымызды жағып аламыз. Жағып болған соң фаршымызды осылай жұқа етіп барлық жеріне жағып аламыз. Жағып болған соң осылай ораймыз. Мен видеоны бір қолмен түсіргендіктен бір қолмен орауға тура келді. Сіздер 2 қолмен орасаңыздар, әдемі және керемет болып шығады. Міне орап болдық. Осылай басып жеріңіздер, сол кезде әдемі және шашылмай пісіп шығады. Үстінен сары майымызды жағып алып, қалған сырларымызды қойып, если үйлеріңізде күнжіт болатын болса, оны да сеуіп жіберсеңіздер әдемі болып шығады. Мен де сеуіп алдым, міне күнжітті. Енді духовкаға 180 градуста 30-40 минут аралығында пісіріп аламыз. Мінеке бұқлаваштарымыз дайын, әдемі және оңай дайын болады. Видео ұнаған болса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.